Сіздерге переводчикпен қалай жұмыс жасауды көрсететін боламын. Енді мына жерде өзіңізге ұнаған товарды таңдайсыз. Маған мынау паровой үтік ұнап тұр, яғни кез келген жерде өзіңмен бірге алып жүретін үтік екен. Сапасына қарасам, мінекей, видеосына да қарасам, өте әдемі екен, өте сапалы екені көрініп тұр. Осындай отзывтарының барлығын қарап аласыз, фотосын. Мына жерде, мынаның астында, мына жерде отзыв қалдырған адамдар, мінекей, мына жерде уже живой фотолары. Осындай фотолардың барлығын міндетті түрде қарап алыңыз. Бұл уже адамдар кәдімгідей живой фотосын түсіріп салады. Сол кезде уже сіз товардың қандай качествода екенін анық көре аласыз. Енді осы жердегі мен отзывтарды оқығым келіп тұр. Ол үшін мына жерге кіремін. Мінекей, осы отзывты мен скриншот жасап аламын. Қараңыздар, скриншот жасап, Google переводчикке саламын. Мына жерде китайский дейміз, мына жақта уже русский деп қоямыз. Мінекей, мына жерде камера белгісі бар. Осы камера белгісін басып, жаңағы скриншот жасағанды осы жерге қоямыз. Мінекей, мына жерде уже сізге отзывтарын қалдырып отыр. «Качество товар очень хороший» деп барлығын жазып қалдырған. Мінекей, осылай отзывтарына қарап заказ беретін болсаңыздар, сіздер өте сапалы товарларды алдырта аласыздар. Міндетті түрде осы отзывтарына қараңыздар.